Мейірімділік күні. Петропавлда қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері осындай атаумен кезекті қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Бұл жолы еріктілер қатарынан табылғандар қан тапсырып, көмекке мұқтаж жандарға септігін тигізді. Сондай-ақ жаңа жыл мерекесі қарсаңында балаларға тарту жасады. Бұл Петропавлдағы қан тапсыру орталығы. Қылмыстық атқару жүйесінің мамандары таңсәріден жұмысқа емес осында ағылды. Ондағы мақсат қан тапсырып өзгеге өмір сыйлау. Сдать кровь, чтобы она помогла. Донор болу сауапты іс. Осы арқылы ертен біреуге көмектесу мүмкін ғой. Өзім 2017 жылдан бері тұрақты түрде қан тапсырып тұрамын. Акция аясында волонтерлар 90 жастағы Анатолий Плетухинге де қолғабыс етті. Еріктілер қарияның қар басқан ауласын тазалап берді. Жақсылық жасап жүргендердің қатарында шалыс басып мерзімнен бұрын босап шыққандар да бар. Каждую неделю уезжаем. Әр апта сайын осылай көмекке келіп тұрамыз, қар тазалаймыз, отын, көмір тасыймыз, кейде дүкеннен қажетті деген дүниелермен азық-түліктерін әкеп береміз. Дети у нас в России. Балаларым Ресейде, карантин келе алмай жүр. Ауланы қардан аршу жалғыз өзіме әрине қиын. Міне жігіттер бар шаруаны 15-20 минутта атқарып берді. Данная благотворительная работа. Ұжыммен ақылдаса келе тағы бір акция ұйымдастырайық деп шештік. Жалпы волонтер жылында біздің қызметкерлер 65 литр қан тапсырған екен. 50-ден астам отбасыға түрлі көмек көрсеттік. Пандемияның бірінші толқыны кезінде де біз еріктілер қатарынан табылдық. Қайырымдылық жасасаң қайырын өзің көресің дейді. Сондықтан сала мамандары бұл істі келер жылы да жалғастырмақ ниетте. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, Петропавл, Хабар 24.